Эпид-ахуалдың күрделенуіне байланысты талап күшейет. Енді ұжымда қызметкерлер саны 20 адамнан асатын болса вакциналуға міндеттелмек. Ал екпеден бас тартқандар әр апта сайын ПТР-тест тапсырып тұру тиіс. Инфекцияның таралуына жол бермеу жөндегі ведомство аралық комиссия үнді штамына байланысты осындай ұсыныс айтты. Қазір елдің бас санитары жаңа қаулына дайындау үстінде, бұл туралы облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің басшысы Динара Жаңабергенова мәлімдеді. Қазіргі таңда жаңа қаулыны күтіп отырмыз. Жаңа қаулыға сәйкес, яғни ұжымда 20 адамнан асқан болса, 20 адамнан асатын болса, ол кезде сол ұжымдағы жұмыс істейтін қызметкерлердің барлығы міндетті түрде вакцинация алу міндеттеледі. Немесе 7 күн сайын қайталап айтқандай жаңа ПЦР-тест тапсырады. Медициналық көрсеткіштер ол тек жүкті әйелдерге және емізулі әйелдерге ғана противопоказание бар, қарсы көрсеткіштер ғана бар, қалған қызметкерлерге барлығы емізуге міндетті болады. Мамандардың айтуынша, соңғы уақытта өңірімізде ерікті түрде екпе салдыруға келген тұрғындардың қатары артқан. Вакцинациялау науқаны басталғалы облыс бойынша 150 мыңнан аса адам екпенің бірінші компонентін алыпты. Алайда бұл көрсеткіш әлі де төмен. Дәрігерлер ұжымдық иммунитет қалыптастырып, бұрынғы қалыпқа келу үшін 400 мың адам вакцина алуға жетті дейді. Ал осы уақытқа дейін екі адамға вакцинаның кері әсері тиген. Екі жағдайды біз сараптамадан өткіздік. Жалпы бұл жерде облыстық санитары басқармасының қызметкерлері, денсаулық сақтау басқармасы және де тәуелсіз сараптамашылар болды. Ол жағдайлар бойынша, екі жағдай бойынша ол екі тұрғында вакцина алғаннан кейін біреуі баняға түсіп салқын ұстаған, содан кейін ол ауырсыны болған, екіншісі кісі ол тазалықшы болып жұмыс жасайды, соған сәйкес вакцина алғаннан кейін ол еден жуып жүрген кезде қолын салқын суға алу. Бізде ескертеміз, сіздер 3 күн бойы ол жерге жылы ұстап жүру керексіздер, су тигізбеу керексіздер деп. Соны егер міндетті түрде халық сақтаса, ешқандай ондай кері әсері болмайды. Брифингте облыс әкімінің орынбасары Балжан Шәменова барша тұрғындарды жаппай вакцина алуға шақырды. Қызылорда облысының халқын бірінші маска киюді шақырамын. Екінші әлеуметтік дистанцияны сақтауды шақырамын. 2 метрді. Үшінші негізгі осы коронавируске тоқтау болатын вакцинация. Вакцинация жасауға мен шақырып отырмын. Әр түрлі алып қашқан әңгімелер қазы көп әлеуметтік желіде. Сол тұсама енді деген негізгі дәрігерлердің айтуы коронавируске тоқтататын бір мәселе бұл вакцинация жүргізу. Коронавирус бойынша эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасын сәйкес Қазақстан қызыл аймаққа кірді. Кешеден бастап Қызылорда сары аймақтар тізімінде. Дәрігерлер әлі де босаңсуға болмайтынын айтады. Еламан Жұматов, Рамазан Жүсіпбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.